Бүгінгі дәрістің тақырыбы дистилляттан су буымен қайта айдау арқылы алынатын ұшқышулар анықтаудың әдістері. Яғни ұшқышулар. Дәріс жоспары бойынша ұшқышулар топтарына жалпы сипаттама жасалынады. Химия-токсикологиялық талдаудағы ұшқышуларды анықтау. Химия-токсикологиялық талдау кездегі токсикологиялық мәні бар метаболизм, сандық анықтау және сапалық талдау. Ұшқыш уытты заттар тобы. Ұшқыш заттар, уытты заттар тобына бірінші синил ұшқылы және оның қосылыстары жатқызылады. Екінші улы галоген тұмындар. Үшінші альдегидтер және кетондар. Төртінші спирттер, этиленгликоль. Бесінші күрделі эфирлер, этилацетат, изоамилацетат және тағы басқалар. Алтыншы карбондық алифатты және ароматты салицилік ұшқылы жатқызылады. Жетінші ароматты көмірсутектер және тағы басқа олардың нитро және амин тұмындар жатқызылады. Сегізінші фенолдар, кризолдар жатқызылады. Тоғызыншы фосфор қосылыстар жатқызылады. Оныншы тетраэтил қорғасы немесе басқалар жатқызылады. Дистилляция әдісімен оқшауланатын улы заттар тобына біз жатып кеткенде синил қышқылынан бастап оның тұздары, алкил галогенидтер, алифаттар қатарында альдегидтер және кетондар, алифатты спирттер, алифатты қатарда күрделі эфирлер, амилнитрит, амилацетат, сондай ақ күкіртті көміртегі ароматты көмірсутектер, бензол, толуол, ксилол жатқызылатын болса, сонымен бірге элементарлы органикалық қосылыстар, тетраэтил қорғасы, ароматты нитро және аминді тұндылар, ароматты гидроксид тұндылар, фенол, кризолдар, фосфор және оның тұндылары, фосфиндер, сұйық алкалоидтар, негіздік түрінде канине, никотин, анабазин, сондай ақ дәрілік түрлер құрамындағы кейбір консерванттар, стабилизаторлар, еріткіштер, аэрозоль, пропиленттер, ұшқыш улар жатқызылады. Сондай ақ аэрозольдер фторметан, тихлор, фторметан жатқызылады. Жалпы соттық химияда міндетті зерттеуге жататындар осы ұшқыш улар тобына жатқызатын бірінші және екінші топ, формальдегид, төртінші топ, фенол және кризолдар. Қалғандары тапсырмаға байланысты болып келеді. Көпшілігі ол сұйықтықтар. Қаттылары хлоралгидрат және фенол. Бұл міндетті зерттеуге жатқызатын топтарға жатқызылады. Ұшқышулар қасиеттеріне байланысты үш төмендегі топтарға бөлінеді. Бірінші суда іс жүзінде ерімейтін заттар. Мысалға толуол, бензол, дихлоританды айтатын болса, екінші суда шексіз еритін заттар. Ацетон, сірке қышқылы, этанол, метанол, фенол, этиленгликоль және басқалар. Үшіншісі суда шектеулі еритін заттар. Яғни белгілі бір шектеумен ғана еритін заттар. Ол жоғары спирттер атамызға. Ұшқыш уларды анықтау алынған биологиялық объектілерге қандай объектілер жатқызады? Мәйіттің ішкі ағзалары, қан, зәр. Сондай ақ хлорорганикалық токсиканттармен улануда болжаған кезде химия-токсикологиялық талдауда қосымша іштің майы және мидың үштен бір бөлігі жіберіледі. Метанолмен улануда мидың үштен бір бөлігі жіберіледі. Ұшқыш уытты заттарды оқшаулаудың әдістері. Су буымен дистилляция. Булы газды фазаға диффузия, микродиффузиация, экстракциация, сондай ақ тұздану, гомогенді экстракцияға қатысты. Дистилляция заттардың ұшалатын қасиетін пайдаланып, оларды өзара ажыратудың, байытудың және тазалаудың әсерін әдісі болып табылады. Бұл ұшқыш уытты заттарды оқшаулаудың негізгі әдістері. Су буымен дистилляция дегеніміз не? Ұшқыш уларды бөлу, ажырату, концентрлеу және тазалаудың тиімді тәсілі болып табылады. Дистилляция кезінде мына төменде келтірген жағдайлар туындауы мүмкін. Егер де уытты заттарымыз бірінші сумен араласпаған жағдайда болуы мүмкін. Екінші сумен кез келген пропорцияда араласқан жағдайда. Үшінші сумен азетропты қоспалар түзу. Бұл яғни дистилляция кезінде келтіретін мүмкін болатын жағдай. Оқшаулаудың жеке жағдайлары. Ұшқыш уларды оқшаулау. Су буымен айдау осы заттардың төмен температурада қайнауына негізделген. Бұл өз кезегінде оқшаулаудың мынадай әдістерін қарастыруға. Жай айдау, яғни дистилляция әдісі, су буымен айдау, микродиффузия,
экстракция, және сорбция әдістерін жатқызуымыз бар. Бұл ұшқыш оларды оқшалауға қатысты әдістер. Биобъектілерден ұшқыш заттарды оқшалау. Мысалы, асқазан ішіндегісін, азық түліктерден заттық айғақ ретінде талданады. Оған Рауль заңы негіздерге микродиффузия әдісін қолдануға. Айдау қатты затты, бутарет затта, сұйық фазаға өту арқылы айдалдыратын процесс, және жай айдау, ол дистилляция. Биологиялық сұйықтықтардан немесе сулы ерітінділерден токсикалық уытты заттарды оқшалау үшін қолдану. Яғни бұл оқшалаудың жеке жағдайлары табады. Дистилляция әдістері су буымен дистилляциялық оқшаланатын зат өте жоғары температурада қайнайтынды, немесе қайнау температурасында ыдырайтын болғанда өте тиімді болып табылады. Мысалы, тетраэтил қорғасында атауымызға болады, 200 градус Цельсийде қайнап ыдырайды. Ыдырау дәрежесі температурамен бірге жоғарылайды. Тетраэтил қорғасын 500-600 градус Цельсийде толық ыдырауға түседі. Тетраэтил қорғасын су буымен дистилляция кезінде салыстырмалы түрде төмен температурада ыдырамай айдалады. Бұл оны химия-токсикология талдау кезінде биоматериалдан таза күйінде алыну үшін қолданылады. Екі зат бір-бірінде практикалық тұрғыда ерімейтін екі компонентті қоспаны қыздырғанда, олардың әрқайсысы өздерінің буларының қысымымен бір-біріне тәуелсіз түрде жоғарылады. Будың қысымы атмосфералық қысымға жеткен кезде қоспа қайнайды. Сондықтан екі затты айдала бастайды. Ал әрбір заттың айдалу температурасы әрбір компоненттің таза күйіндегі қайнау температурасының төмен болады. Кейбір жағдайларда су буымен бірге суда ерігіш заттар да ұшады. Себебі суда еритін заттар сумен араласады және су олардың заттың буына қысым жасай алады. Мысалы, ол заттарға қышқылдарды, фенолдарды, аминдерді жатады. Олардың ерекшеленетін заңдылықтар әлі толық зерттелмеген. Тек молекулалық салмағы өте жоғары. Және қайнау температурасы жоғары заттар. Гомологты қатардағы төменгі заттармен салыстырғанда ұшқыш болатындығы белгілі болды. Жалпы су буымен дистилляциялы оқшаланатын заттарға жатқызылады. Алифатты қатардағы альдегидтер, мекетондар, формальдегид, ацетон. Алифаттық қатардағы спирттер, метил спирті, этил спирті, изопропил спирті, ибутил, изоамил, этиленгликол спирттерін жатқызуға. Алифаттық қатардағы күрделі эфирлер, синий қышқыл, улы галоген туындылары, хлороформ, хлоралгидрат, хлорлы қосылыстар, циркиамил эфир, амил нитрит, алифаттық қатардағы карбон қышқылдар, цирке қышқыл, сүт қышқыл, күкіртті көміртекті атауымыз алады. Майлар қатарындағы элемент органикалық қосылыстар. Ол тетраэтил қорғасынға қатысты. Ароматтық көмірсутектер бензол, толуол, ксилол. Ароматтық қатардың нитрот қондылары мен аминдері нитробензол, анилиндік таңызал. Фенол, фенол қышқылдары мен, фенол, кризол, салицил қышқылы. Фосфор және оның тотығының алғашқы өнімдері. Фосфорлау және фосфорлы қышқылдар мен, немесе тотықсыздану фосфорлы сутекті атауымыз алады. Жалпы су буымен дистилляция арнайы қондырғыда жүргізіледі. Зерттелетін объектке, мысалы, мәйіттің ішкі мүшесінің 100 грамм алдында алдын ала мұқият ұсақта майдалаймыз. Объектіні пинцетпен ұстап қайшына пайдаланады. Дистилленген сумен араластырады. Қойы ботқа болғанға дейін ары қарай дөңес қолбаға 1/3 қатынас көлемінде жеткізіп береміз. Мен осы суреттен көріп отырғанымыздай, арнайы биологиялық материалдар бауыр алынған пинцетпен ұстап, ұсақтап, майдалап, турауға дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қолбаны зерттеу объектісінен бірге штативке бекітеміз, және суық су моншасына орналастырамыз. Сонан кейін қондырғының барлық бөліктерін біріктіреміз. Зерттеу объектісін жылдам pH 2-2.5 қышқылға ортадағы дейін қышқылдандырамыз. Бірден алдын ала қыздырылған бутылдырушымен қосамыз. Және қайнағанша қыздырады. Қышқылдандыруға қымыздық немесе шарапта қышқылын пайдаланады.
Міне көріп отырғаныңызда сүректен арнай алынған биологиялық объекттің pH ортасын тексеріп аламыз. Лакмус қағаздармен Васильева әдісінде атап көрсетілгендей pH-ы 2 және 2,5 болу қажет. Олар синил қышқылы немесе фенолдың күкірт қышқылы эфирін гидролизден. Олар ішектерде шіре өрісі кезінде түзілетін заттар. Гидролиз нәтижесінде анализ дұрыс жүргізбесе синил қышқылы жоғалады. Ал фенол тарасы ол заттың түзілуін болдыру қаупі болады. Дистилляция мүмкіндігінше баяу жүргізіледі. Ол жалындатқыш күшін реттеу арқылы жүргізіледі. Алғашқы дистилляттық мұздатқышты конденсациялау алдын ала дайындалған ішінде 2 мл 2% натрий гидроксид ерітіндісі бар колбаға 3 мл көлемде жинайды. Қалғандары 25-50 метрден 1-2 колбаға жинайды. Айда өнімін сапалық зерттеу үшін көптеген жағдайда 25 мл екінші дистилляты жинау жеткілікті болып табылады. Қандай да бір токсикологиялық маңызды затқа оң реакция болғанда дистилляттық процесін дистилляттың оң реакциясы көрсетпейтін кезіне дейін жүргізеді. Бұл келесі сандық анықтау үшін маңызды болып табылады. Мысалы, бумен қиын айдалатын формальдегид, этиленгликоид және тағы басқа заттар үшін маңызды болып табылады. Дистилятты сапалық анықтауды жүргізіп, оң нәтижесі болса, олардан табылған заттың мөлшерін анықтайды. Осы дистилляттан жиналған заттың сапалық анықтауды жүргізуімізге және одан ары табылған заттың мөлшерін анықтауымызға оң нәтиже берген жағдайда ғана жалғастырылады. Міне суреттен көріп отырғанымыздай тұмсығы ұзын колбаға 500 мл колбаға алынған биоматериалдар салынады. Биоматериалда біз ұсақтап 8-8 мм куб мөлшерінде 4-5 тығын ұсақтап тұраймыз. 100 грамм биоматериалды алып оған 200 мл су. Яғни осы 500 мл колбаға біз алынған биоматериалды 100 грамм салып, мұнда алынған биоматериал малшын тұратында үстіне 2:1 қатынасында, яғни 100 грамм биоматериалға 200 мл су, дистилленген су құямыз да. Осы колбаның ішінде кеңістік беті кең болатындай, яғни 500 мл-ге 300 мл көлемінде ғана зат толтырылады. Және көріп отырғанымыздай биоматериалдарды салу кезінде арнайы қысқышпен пинцетпен ұстап зерттелетін заттарды колбаның ішіне дұрыстап салу ереже техникалар дұрыс сақталуы қажет. Және осы салынып отырған заттар тек қана ортасына түсу керек. Колбаға тұмсығына шекі мойындарына біздің зерттелетін заттар тимеу қажет. Ұшқыш оларды су буымен қайта айдауға арналған құрылғы. Қайта айдауға арналған құрылғы не бірінші суретте көрсетілгендей колбада бу туындаушы. Яғни бұнда біз колбаға тек қана су құямыз, арнайы түтікті суға батырамыз. Суреттен көріп отырғанымыздай ол түтік судың астына батып тұру керек. Тығын, резинге тығынмен тығындаймыз. Бұл тығында екі түтікше кіретінде кесік болып керек. Бірінші түтікшеміз көріп отырғанымыздай жай ғана шыны түтікше. Яғни бұл түзілген кезде астында болды. Біз арнайы плитка қосамызды суды қыздырған кезде, қайнаған кезде буымен ұшып кетеді. Ол колбаның жарылып кетпес үшін осы арнайы шын түтікше орналастырады. Тығынға екінші түтікшеміз орналастырады. Мұнда бу түзуші, яғни су қайнаған кезде бу түзіліп, екінші түтікше арқылы екінші колбаға келеді. Екінші колба көріп отырғанымызда зерттелетін заттың колбасы. Яғни біз алып отырған зерттелетін затымыз биологиялық зат. Ол осы екінші колбаға салынады. Екінші колбада да екі түтік болады. Яғни бір түтік бірінші бу түзушіден келіп түскен түтік болатын болса, ол колбаға енгізіліп, колбаның ішіндегі зерттелетін затқа түскен кезде ол да температура, яғни қыздыру арқылы қайнап
На екінші түтік арқылы, үшінші орналастырам бізде шарикті мұзатқышымыз бар. Осы шарикті мұзатқыш, яғни холодильник арқылы өткізіледі. Ал үшінші бізде қосылып тұрған зат бұл су моншасы. Яғни водяная ванна. Осы су моншасында колба қыздырылып, бу түзушіден бу келіп, зерттелетін заттың колбасында буымыз түсіп, араласып, конденсация болсын. Төртінші тұрған холодильник арқылы, шарикті мұзатқыш арқылы. Бесінші мына дистиллят жинағыш колбамыз бар. Дистиллят жинағыш колбамыз бар. Келіп түседі. Бұл ұшқыш оларды су буымен қайта айдалып кездегі арнайы құрылғы міндетті түрде холодильниктің көмегімен жүргізіледі. Және біз жаңа жоғарыда атап кеткенде синий қышқыл мысал ретінде келтірдік. Синий қышқыл қайнау температурасы 26 градус. Өте төмен температурада қайнайды. Зерттеу жұмысын жүргізген кезде синий қышқылдарына біз бағытталған талдау жасаймыз. Синий қышқылдың уланғандығын көз жеткізіп, зерттеу жұмысын жүргізу кезінде арнайы колбаға дистиллят жинағышқа. Біз натрий гидроксидін құйып қоямыз, сұйықтамыз. Себебі осы натрий гидроксидін құйған кезде 26 градусты қайнап түскен синий қышқылға ұшқыш болмыз. Әрекеттесіп, натрий цианидтерін түзілуін түзіп жатады. Сол үшін ұшқыш олармен жұмыс жасау кезінде біз ұшқыш олдың тізіміндегі келтірген отты заттардың табиғатына, физико-химиялық қасиеттеріне көңіл бөлуіміз қажетпіз. Қанша градуста қайнайды? Егер өте төмен температурада қайнаған жағдайда осы 5-ші тұрған дистиллят жинағышқа біз қандай заттар қойып, ұшқыш оларды жинақтап алуымыз қажетпіз. Себебі дистиллятқа біз қажетті реактивтерді құймаған жағдайда ол ұшып кетуі мүмкін. Осы ұшқыш оларды су буымен қайта айдауға арналған құрылғы. Тағы бір ескеретін жағдай, біз ұшқыш олармен жұмыс жасау кезінде табиғатты ұшқыш болып келетін заттарды анықтау кезінде дистиллятты жұмыс жасау кезінде барлық құрылғыдағы келтірген тығындар бірінші, екінші болмадағы және холдингке бекітілген тығын өте мұқият герметикалық дұрыс тығындалу қажет. Себебі біздің зерттеліп жатқан ұлт затымыз ұшып кетіп, біз оны жоғалтып алған жағдайда қандай зерттеу жұмысына кедергі келтіретін мүмкіндіктер болатынын көз жеткіземіз. Сол үшін қауіпсіздік ережелерімен дұрыс нақты танысып барып жұмысты жүргізуіміз қажет болып табылады. Жиналған дистиллятты арнайы пенициллин шынысына құйып арқылы пломба жасау арқылы біз газ сұйықтық хроматография әдістерін қолданамыз. Диаграммадан көріп отырғанымыздай, бинарлық қосылыстардың қайнау температурасын құрамын келтірген. Бинарлық қосылыстар мұнда су және ацетон келген. Қайнау температурасы бойынша ең бірінші кез келген осы сұйықтық суымыз, ацетонымыз сұйықтық заттар. Ол сұйықтық заттарды диаграмма бойынша көріп отырғанымызда бұл қайнау кезде бұға айналу. Яғни қайнау температурасы. Ең бірінші, ең екінші, және ең үшінші бөлімде келтірілген. Келесі диаграмма температура құрам деп аталынады. Яғни фенолды дистилляциялау кезінде азеотропты қоспаның қайнау температурасы. Су және фенол берілген азеотропты қоспалар. Азеотропты қоспа температура қайнау температурасы және судың қайнау температурасы. Сұйықтықтан бұға айналу диаграмма ретінде келтірілген. Дистилляция кезінде қолданатын тәсілдер қандай тәсілдер? Объекттерді қышқылдау немесе сілтілеу болып табылады. Біз жаңа жоғарыда көрсетіп кеткендей, кез келген биологиялық объектті зерттеу кезінде қышқылдататын болсақ, ол сулы ерітінде дистилленген суға біз жаңа қышқыл қосты, pH 2-2.5 деп атап отырмыз. Міндетті түрде органикалық қышқылдар алынады.
шарап кышкылы болмаса кымызды кышкылы болу, яғни объекттерді кышкылдау немесе әсілікті болу. Екінші дистиллятқа қажетті көлемді жинау қажет. Яғни біз жоғарғы сүретте атап кеткенде дистиллятқа бесінші тұрған сүретте қажетті көлем зерттеуге қаншалықты көлем қажет, соны жинап алуымыз қажет. Үшінші қабылдағышқа уытты заттарды жинақтайтын сіңіргіш реактивтерді қолдан. Сенен қышқылын зерттеу кезінде жұмысқа мысал кетіріп кеттік, онда қабылдағышымызға приемдіктерді натрий гидроксидін мысал ретінде атады. Яғни уытты зат сенен қышқылын жинау үшін бізге реактивтер натрий гидроксид қажет екенін атады кеттік. Келесі этилен гликоль оқшаулығы болды. Бұл да дистилляция кезінде қолданатын тәсілдер. Сондай инертті газды немесе азотты дистилляция кезінде жиірек жіберіп қажет. Өткір уланулар кезінде жапа шеккен адамға емханаға дейінгі этаптан бастап, токсикологиялық стационарда немесе реанимационды этапқа дейін бірден алғашқы медициналық көмек беріп қажет. Интоксикацияның алғаш даму сатысында клиникалық көріністер арқылы улануды себебін анықтай алмаған кезде мүмкін болады. Аз уақыттың ішінде сапалық және сандық анықтаулар жүргізілді. Бұл науқас емханаға түскен соң 1-2 сағаттың ішінде жүргізілу қажет. Себебі клиникалық улану кездегі уыттылық жоғарғы болған жағдайда 1-2 сағаттың ішінде үлгермесе өлімге алып келеді. Химиотоксикологи талдауда өткір улануларды анықтау кезінде мақсатқа жету үшін клиницист пен токсикологтың арасында жалпы ақпараттың информацияларының жылдамдығы мен сапасы жоғары деңгейде байланысты болып келеді. Химиотоксикологи талдауда жүргізу көлемі мен тереңдігі клиницистердің қажеттіліктерімен анықталады. Уланудың клиникалық көріністерін және жеке улануының көріністерін де тән белгілерді айқындап зерттеу бұл химиотоксикологиялық талдаудағы әдістердің дұрыс таңдау шарттарының бірі болып табылады. Сол себепті токсиколог әртүрлі токсиканттармен өткір уланулардың басты белгілерін білу қажет болып табылады. Бұл өткір уланулар кезінде жапа шеккен адамға емханаға дейінгі этаптан бастап токсикологиялық реанимационды этапта алғашқы көмек беру қажеттілігі. Келесі суретте этилен гликольді оқшаулайтын құрылғы берілген. Идентификация. Химиялық сынақты бастамай тұрып, дистилляттың сырт көрінісін көңілі қойып талдаймыз. Дистилляттың сырт көрінісі бірінші иісі. Иісі уксус, миндаль, фенол, тағы басқа болуы мүмкін. Мөлдірлігін сумен араласпайтын хлорорганикалық пентанол, тағы басқа заттар. Құтының түбінде майлы тамшылар. Немесе сұйық бетінде майлы пленкалар болады. Мұздатқышта ақ кристалдар болып, ақларақтыз. Ұшқыш олар талдауда қолданатын химиялық реакциялардың түрлері. Химиотоксикология талдауда одың төменгі мөлшерін анықтай алатын жоғарғы сезімталды реакциялар. Сот химияда теріс мағыналы реакциялар, жоғарғы сезімталды, спецификалы арнайы емес, алкалоидтарға тұнбалы сөйлеу кезінде. Және химиотоксикология талдауда жоғарғы сезімталды және спецификалы арнайы емес реакциялар қолданбайды. Ұшқыш оларды химиотоксикология талдауда қолданатын реакциялар. Аниондарға реакциялар жүргізетін, хлоридтерге, цианидтерге, фосфаттарға, салицилат иондарға жүргізеді, катиондарға жүргізеді және функционалды аналитикалық топтарға жүргізеді. Цианды сутек және цианидтер. Сенел қышқылы түссіз мөлдір, ашшы миндал, есті қозғалықшы сұйық. Қайнау температурасы 26-15 градус Цельсия. Жаңа жоғарыда да атап кеткен болатынбыз. Сумен және көптеген органикалық еріткіштермен жеңіл араласады, әлсіз қышқылы болып табылады. Сулы ортада жеңіл гидролизиленеді. Металдар мен цианидтер түседі. Циан қышқылы және оның қосылыстары өте ұлы нейротоксикалы әсерлі және жасушада цитохром оксидазаны істен шығарады. Улану тыныс арқылы және асқазан тері арқылы да орын алады. Ағзаға сіңуі жылдам. Циан қышқылдарының леталды дозасы 20-100 мг. Кальций цианиді
2-3 миллиграмм болып табылады. Сиян қышқылдарын аз мөлшермен тыныстаған жағдайда тамақтың тырнауы пайда болады, ауыз қуысында ащы дәм пайда болады, бастың ауруы, оқсу, құсу, кеуде ауруы пайда болады. Сиян қышқылмен уланудың клиникалық түрлері, екі клиникалық түрлері бар. Жедел және байлаған түрлері. Өлім себебі цианидтер қанға жеңіл сіңіп, бүкіл ағзаға тарап кетеді. 20 ферментативті процестер істен шығарады. Цитохром оксидаза қызметін 8-10% төмендетеді. Цианидтер темірдің эквиваленттен темір үш валенттіге тотықтырып, жасушалар демалысын тоқтатады. Сиян қышқылмен уланғандағы жедел көмек. Амилитрит ингаляциясы 2 шампуан енгізіледі. 50 мл 30% натрий теосульфат ерітінісін көктамырға құйу. 50 мл 1% метилен колы ерітінісін көктамырға құйу. 10 мл 1% натрий нитрит ерітінісін көктамырға құйу. Әрбір 10 минут 2-3 рет қайталануы отырады. Әрбір 10 минут сайын 20-40 мл 40% глюкоза ерітінісін көктамырға құйу арқылы. Кардиамин, эфедрин терасына енгізіледі. Антидотты терапиямен бірге оттегі ингаляция жүргізіледі. Токсикокинетика және биотрансформациясы. Цианды сутек және оның тұздары, асқазан ішек жолдары және өкпе арқылы бірнеше секундта тері арқылы баяу сіңеді. Бауырда цианид ион азотты теоцианатқа биотрансформацияланады. Циан қышқылы ағзадан аз мөлшерде өзгермеген түрде өкпе, зәр және нәжіс арқылы ал бүйрек және асқазан ішек жолдары теоцианатты түрде бөлінеді. Тыныс алу орталығын парализдейді, тұншығу туындатады. Анықтау әдістеріне келетін болсақ, ультракүлгін спектрофотометрия, газ сюхроматография, жид термоионды детектор, жоғары эффективті сюхроматография масс спектрометрия. Сондай ақ химиялық берлин пробы тағы басқа берлин пробын алу үшін кішкентай сынамада орындалады. Реакция оң нәтижесінде реакция өнім кристалдар айғақ зат ретінде ұсынылады. Сезімталдығы 10 мкг. Тест қағазда сезімталдығы 0,105 мкг. Циан қышқылын, яғни цианидтерді сапалы анықтау, бұл синин қышқылын химиотоксикологиялық талдауда берлин пробы түзу реакциясы. Мына реакция теңдеуінен көріп отырғанымыздай натрий гидроксиді. Жоғарыда дәрісте атап кеткендей су буымен оқшаулайтын дистиллят құрған кезде 5-ші қабылдағышты, яғни біз натрий гидроксидін құйып осы циан қышқылын жинақтаймыз деп айтқан болатынбыз. Осы реакциядан көргенімізде натрий гидроксид мен циан қышқылын қосу арқылы натрий цианидтердің түзілуі және судың түзілуі. Одан ары реакция жүрген кезде темір сульфатына осы алынған натрий цианидті біз қосамыз. Ферм цианидтерінің түзілуімен натрий сульфатының түзілуі пайда болады. Ферм цианидімен натрий цианидті қосамыз. Одан бізде гексоцианоферат тетранатрий. Осы 6 цианды темір мен 4 натрий түзілетін комплекстер. Сондай ақ осы түзілген комплексті біз темір сульфатымен қосамыз. Сонда берлин көбі түзілу реакциясы. Гексоцианоферум, тетраферум түзілуі. Және натрий сульфатын түзілу осы сапалыға нақтау реакциясына көріп отырғанымыздай, яғни синил қышқылдарын жинақтау арқылы натрий гидроксидін қосу арқылы, темір сульфатымен қосу, темір цианидтермен қосу алынған заттарды арқылы біз берлин көбін түзілу реакциясын талдап отырмыз. Бұл сапалық анықтау реакциясы. Ұшқыш уларға жалпылама талдау. Биобекттер бауыр, бүйрек, бас ми, қан, зәр алған. Сынама дайындау бұл биоматериалдан айдау арқылы алынатын 5 мл бірінші дистиллятты 0,1 мл натрий гидроксид ерітінісіне жиналады. Жалпы шығын 20% құрайды. Бағытталған талдау бұл 11-ші.
Биобекке бауыр, бүйрек, бас ми, өкпе, көк бауыр, қан және зәрі алған. Сынама дайындау өзгешелігі реакция жүретін құтыға азот ағымын жіберіп. Яғни ұшқыш оларға жалпы талдамауын жүргізеді. Ұшқыш оларды анықтаудың басқа да әдістер бар. Болы газды фазалары диффузия әдісіне талдамауға болады. Экстрагерге, ішкі ағзаға тіндеріне немесе экстракция сүйіға бектерден сонда яғы тұздау гомогенді экстракция арқылы жүргізуге болады. Суреттен көріп отырғанымызда, бұл болы газды фаза, яғни екінші әдіс. Мұнда резина арнайы фиксирленген түтікке. Сосын пар газ түзу фазасы. Жалпы шыны зерттелетін шыныға біз қан, зәр басқа да сүйіктіктер құйып арқылы. Осы газды жіберу арқылы. Көріп отырғанымызда арнайы шприцтермен газ енгізіліп, мынау колонка одан әрі суретте келтірген. Яғни бұл бізде булы газды фазалы диффузия әдісі. Ұшқыш оларды идентификация атты әдістер. Бірінші химиялық әдістер. Токсикалық уытты заттардың иондарына тән реакциялар. Химиялық әдістердің бірінші әдісі бұл. Екінші органикалық уытты қосылыстардың функционалды аналитикалық топтарының арнайы реакциялар. Екінші физикалық химиялық әдістер. Бұл газ сұйық хроматография, газ сұйық хроматография әдістері. Бұл ұшқыш оларды идентификациялап, анықтау әдістеріне жатқызады. Ұшқыш оларды сандық анықтаудың әдістері қандай? Бірінші газ сұйық хроматография әдісі, екінші ультракүлгін спектр аймақтарында немесе спектр аймақтарында жиі көрінетін спектрофотометрия әдістері бұл ұшқыш оларды сандық анықтаудың негізгі әдістеріне жатқызады. Жалпы хроматографтың сызба нұсқасы. Хроматографтың сызба нұсқасына келтіргенде, бірінші бізде жылжымалы фаза. Жылжымалы фазадан сынаманы енгізу. Және хроматографиялық бағана колонкалар, детектор, регистратор, сигналды тіркеу хроматографтың негізгі сызба нұсқалары. Бірі болып табылады. Газ хроматографиялық талдаудағы сызба нұсқасына келтірілгенде, арнайы газдың құрамымен жүктеледі. Және инжектор. Инжектор. Мұнда арнайы бағаны арқылы жүргізіледі. Және детектор. Мен жазу. PCS, яғни материалды жазу. Арнайы компьютерлік диаграмма арқылы жүргізіледі. Газ хроматографтың сызба нұсқасына келетін болсақ, бұндағы газ тасымалдағыш бірінші. Сынамаларды енгізу осы екінші бөлім арқылы. Және үшінші біз жоғарыда атап кеткендей арнайы колонкалар. Төртінші негізгі термостатта орналастырылған бұл. Бесінші детектор. Алтыншы, жетінші, сегізінші бұл регистратор. Жүйені тіркеуші. Тоғызыншы хроматографтың режимін өлшегіш. Бұл газ хроматографтың сызба нұсқасы. Сондай-ақ осы газ хроматографтың сызба нұсқасында келтірген газ тасымалдағыштан кейін біз сынамаларды енгізу. Сынаманы енгізу арқылы біз автоматталған сынамаларды жүргізу. Алдын ала қыздыру процесі жүргізеді. Сондай-ақ термостатта колонка арқылы осы газымыз жүргізіліп берілген сынамамен бірге. Одан әрі детекторға өтеді. Фракцияны арнайы коллектор жасауға болады. Келген заттарды салқындатып тұрған бөлім болады арнайы. Детектордан кейін самап кетесі. Яғни жазба өзіңнен жазылады. Хроматографиялық бағаналар, яғни колонкалар. Қандай түрлі колонкалар? Мына жалпы колонкалардың түрлері белгіленген. Катушка сияқты, арнайы тік колонкалар, қосарланған колонкалар.
Не, мында да баған арнайы спирал тәрізді, дүңес тәрізді, хроматографиялық бағаналар берген. Хроматографтың бағанасына сынамаларды біз енгізілге арналған арнайы дозаторлар бар. Яғни шприцтер. Міне мында суреттегілерін арнайы шприцтерін түрлер. Ауа термостатының сыба нұсқасы. Ол термостаттың ішінде жаңа затып кеткенде. Колонканың орналасуы. Термостаттың ішінде. Жылу өткізгіштік детекторының сызба нұсқасы. Детектор камерасы деп аталады. Катарометрдің қос иықты сызба нұсқасы. Жалпы салыстырмалы линиялардың болуы. Нөлден бастап өлшегіш линиялардың болуы. R1, R2. Яғни катарометрдің қос иықтысы. Көріп отырғанымыздай. Жалпы сызба нұсқасы осылай суреттелді. Жалынды ионизация детекторының сызба нұсқасы. Бұнда газ және жану өнімдерін атап кетуімізге болады. Ауаның келуі, газ тасымалдағыштар, сутектің келуі. Сондай ақ жалпы регистратор арқылы өткізеді. Жалынды ионизация детекторының сызба нұсқасы. Қолданылатын кез келген элеваттарды атап кетуімізге болады. Біз өзіміздің зерттеуге қатысты қандай элеваттар? Ауа және сутек. Электронды түсіру детекторының сызба нұсқасы. Арнайы газ тасымалдағыш. Газ сұйық хроматография әдісіндегі заттарды идентификация параметрлері. Параметрлерге ең бірінші ұстану параметрлерін атап кетуімізге болады. Ұстанудың өзі ұстану уақыты, температура әрмен белгіленеді. Ұстану көлемі, уақыт көлемі әрмен белгіленеді. Ұстану арақашықтығы, L әрмен белгіленеді арақашықтығы. Сондай ақ екінші жағдайда ұстанудың түзетілген параметрлерін атап кетуімізге болады. Үшінші ұстанудың қатысты параметрлері. Температура, көлем және арақашықтық деп отырмыз осы. Температураға R қатысты, көлем R қатысты, L R қатысты, арақашықты. Сондай ақ Кабачтың ұстау көрсеткіштерін табамыз. Диаграммада келтірілген спирттердің қоспасын. Концентрация 1, концентрация 5. Хроматограммасы. Кабачтың ұстау көрсеткіштері. L арақашықтық. 100% зерттемейтін заттын. Ұстау көрсеткіштері. Зерттелетін заттар, стандартты заттар. Стандартты заттар мен зерттелетін заттар. L қашықтық. Ұстау көрсеткіштері. Газ сұйық хроматографиясында заттарды сандық анықтайтын параметрлер. Екі параметр бар негізгі. Заттың пик ауданы немесе хроматограммада. S яғни заттың пик ауданы. Болмаса хроматограммада ашық заттың пик аудан, биіктігі болып табылады. Яғни биіктік пен аудан. Бұл газ сұйық хроматография әдісіндегі заттарды сандығын негізгі екі параметр. Заттар құрамын сандық есептеудің тәсілі бұл. Абсолютті калибровка тәсілі. 0,5%, 1%-ға дейін, 1,5%, 3%-ға дейін артуы. Яғни абсолютті калибровка тәсілі бұл. Заттың құрамындағы сандық анықталу. Қатысты калибровкалар тәсілін көрсетуімізге болады. Хроматографирлеу кезіндегі екі заттың бөлімі критерийлері. Газ сұйық заттар болатын болсын, егер қоспа бөлімі кезінде болсын. Арнайы формулаға салу арқылы R, μ, 0,5-тен. Екінші 0,5-тен жалпына L қашықтығы қатынасына кетеді. Ұшқыш олардың метаболизмі. Биотрансформацияның бірінші фазасына келетін болсақ, бұнда бірінші фазасы тотығу. Яғни көміртектік тотығу. Спирттер мен фенолдардың түзілуін атап кетуімізге болады. Альдегидтер мен карбон қышқылдарының түзілуі.
метил, этил спирттерінен және тағы басқа заттар. Этилен гликольдан, гликольдар дегенді түзілген атап кетуге болады, тотып тұрған арқылы. Гликоль қышқолын түзілуі, болмаса глиоксал, глиоксил қышқолын. Яғни қымызды қышқолын пайда болуына атап кетуге болады. Яғни альдегидтермен карбон қышқолдарын түзілуі рәйсі болады. Келесі хлорал гидраттатан салады. Бөлініп шығатын бөлшектердің тотығы N-диалкилерлер. N-диалкилерінде моно, N-диалкилерінген метаболитті. Міне көріп отырғамызды. Біз N-диалкилерінген метаболитті түзілуі. N-тотығыдан аммиактан аммоний гидроксиді. Метаболизмнің екінші фазасы бұл тотықсыздану. Тотықсыздануды көріп отырғанымызда этил спиртін түзілуі. Ен тотықсыздану аталған болады. НО2-ден анилин түзілуі аталған болады. Үшінші гидролиз. Конъюгациялық процестерді аталған болады. Гликорон қышқылмен, гликорониттердің түзілуі. Сірке қышқылмен, ацетил тонусының пайда болуы. Амин қышқылдарымен, сульфатпен, күкіртпен. Ұрттылығы әсерінің ерекшеліктері. Биоэлектролиттер әртүрлі химиялық құрылымдардың көп деген қосылыстар. Бірақ ұқсас физикалық химиялық қасиеттері бар. Биоэлектролиттерге тән қасиет болып табылады ол. Бірінші, полярлы емес. Екінші, олар суда ерімейді, немесе суы ерітінде түседі. Электр тоғын өткізбейтін, яғни суда ыдырамайды. Үшінші, липидтерде заттар жақсы еритін болып табылады. Төртінші, қалыпты жағдайда олар сұйықтықтар немесе химиялық тұрғыдан инертті газдар болып табылады. Ағзада өзгермеген немесе бая өзгеретін жасырын секреция өлім синтезіне дән ұлттылықтың өзгеруіне алып келеді. Спецификалық емес әсерге ие, оның салдары дені сау ағзаға тән функцияларын тежелуі. Бұл әсердің түрі, мысалға, есірткі қабылдау кезде, сосын физикалық деп атауымызға болады. Интоксикацияға, анальгезияға, сананың жоғалуына, сенсорлық және автономды рефлекстердің басылуына, комаға, бұлшық еттің босаңсуына, тыныс алуы нашарлауына және жүрек қызметін нашарлауы дамиды. Мына көрсетіп отырғандай, заттардың есірткілік белсенділігі олардың май мен суға қатынасы, яғни таралу коэффициентінің мәніне тікелей пропорционал екені анықталған. Молекула гидрофобтық дәрежесі, мысалға, спирттерде 10-3, 10-2 дәрежесінде, эфирлерде 10-2, 10-1 дәрежесінде және хлорлы көмірсутектерде оның -5 дәрежесінде ішінде. Этилен гликольдің метаболизмін көрсететін болса, гликальдегидтен гликоль қышқылын түсіреді. Сонда аяқ гликалцалдан глиоксил қышқылын түсіреді. Құмырсқа қышқылынан қымыздық қышқыл. Заттар қоспасының тарауы. Бұл коэффициенті, заттардың таралу коэффициенттері. Сұйық фазадағы заттар концентрациясының, яғни сұйық фазадағы заттар концентрациясының, газ фазадағы заттар концентрациясының қатынасына тең жалпы формуламен өнімделеді. Концентрация А, концентрация В, А және В заттарын таралу коэффициенттер. Сонда бізде коэффициент А-дан, А-мыз коэффициент В-дан кіші болып табылады. Но жалпы диаграмма арқылы көрсетілген. Бұл заттар қоспасының таралуы. Хроматографиялық шығының сапалық параметрлерінен келетін болсақ, онда Т абсолютті ұстау уақыты. Үлгіні енгізген сәттен бастап, анықталатын заттың ең жоғары концентрациясы шыққанға дейін уақыт пик максимум минут секундпен беріледі. Л абсолютті ұстау қашықтығы. Үлгіні енгізген сәттен бастап, анықталатын заттың ең жоғары концентрациясы шыққан сәтке дейін өлшенген қашықтығы. Миллиметр сантиметрмен беріледі. Бұл ұстап қалуының абсолютті көлемі сынама енгізілген сәттен бастап анықталатын заттың ең жоғары концентрациясына дейін бағана арқылы өткен газдың көлемі бұл миллилитрмен беріледі.
В F көлем, тасымалдаушы газының тұрақты көлемдік жылдамдығы. Яғни, ұстап қалудың абсолютті көлемінің F көлем тасымалдаушы газының тұрақты көлемдігіне және температура көбейтіндісіне тең болып табылады. Газ сүйек хроматографияның абсолютті сапалық параметрлерін, шыңдардың абсолютті сапалық параметрлерін анықтау мына арнайы диаграмма арқылы көрсетілген. Ауаның пикі және сынаманы енгізген кезең. Сынаманы енгізген кезең бізде L2-ге тең, және ауаның пикінде L1-ді көрсетеді. Шыңдардың салыстырмалы сапалық параметрлерін анықтау бұл ұқсас жағдайлар, егер стандарт сыртқы бөлек қарастырылатын болса, температура стандартымыз, көлем стандарт L, стандарт, абсолютті стандартты сақтау параметрлері. Жалпы қатынасына тең болып табылады. Газ сұйық хроматографияның сандық параметрлері, шығының сандық параметрлері үлгідегі зат мөлшерін абсолютті калибрлеу арқылы есептеуге болады. S жалпы аудан шыны, заттарды хроматографиялық шыңның ауданы қаншалықты көлемде. Заттардың хроматографиялық шыңының биіктігі. Жалпы биіктік не көріп отырғанымызды диаграммада. Үлгідегі зат мөлшерін ішкі стандартты әдіспен есептеу. S заттың шыңының биіктік ауданын, жалпы осы S ауданды, S сантиметр, SX деп аламыз, S сантиметр, және ішкі стандарттың шыңының биіктік ауданы, H, S стандарт. Биологиялық сұйықтықтардан этилен гликольді оқшаулау, яғни Гуляев әдісін, мысалы ретінде алатын болсақ, 10 мл қанға 15 мл ацетон қосамыз, қоспаны шыны таяқшаны мұқият араластырып, центрофугаланады. Су ацетон қабаты стаканға ыдыратады, оған 0,15 грамм белсенділерге көмір қосылады. Суспензия буландыратын шыны аяққа түзіледі, ал сүзгі бірнеше рет ацетонның бірнеше бөлігін жұмылады. Содан кейін фильтрат ацетонның иісі кетпейінше желдеткіштің астында ыстық ауа ағынымен температура 60 градус Цельсийге дейін буландырылады. Алынған сулы сығындыны өлшегіші бар пробиркаға саламыз, және көлемді өлшегеннен кейін 1 және 1,15 мл хроматографиялық әдіспен зерттелінеді. Бұл биологиялық сұйықтықтардан этилен гликольді оқшаулаудың Гуляев әдісі. Гуляев әдісі этилен гликольді биологиялық тіннен оқшаулауға да жалғастырады. Мысал ретінде 20 грамм майдаланып ұсақталып туралған бауыр алынады. Бүйректің тіндерін немесе қуықтың қабырғасын мұқият араластырамыз. 20 мл ацетон қосып 30 минутқа қалдырып қоямыз. Содан кейін ацетонның сығындысын зерттеу объектісінен ағызылып тасталады. Ал екінші рет тағы ацетонның жаңа бөлігімен 20 мл ацетонның жаңа бөлігін қосамыз да 30 минутқа қалдырып қойып, ол Гуляев әдісі бойынша осылай талап етіледі. 30 минутқа тағы да қайтарып қалдырып. Содан кейін су ацетон сығындылар 0,15 грамм активтендірілген белсенділерге көмір қосылған стаканда арнайы сүзіледі. Суспензия буландырғыш шыны аяққа сүзіледі, ал сүзгі негізгі фильтратқа бекітілген ацетонның бірнеше бөлігімен жуылады. Содан кейін сүзгі шамамен 1-1,15 мл-ге дейін көлемде қалғанға дейін буландырылады. Қалдыққа 15 мл ацетон қосылады. Араластырғаннан кейін 10-15 грамм сусыз натрий сульфат қосылады. Содан кейін этилен гликольді биологиялық сұйықтықтардан оқшаулау сияқты жұмысты одан әрі жалғастыра аламыз. Бұл яғни Гуляевтің әдісі этилен гликольді биологиялық тіннен оқшаулау болып табылады. Гуляев әдісінде этилен гликольді оқшаулау және газ хроматографиялық әдіспен анықтау бұл идентификация және мөлшерлеу болып табылады. Мына арнайы сызылған диаграммадан көруімізге болады. Ішкі стандарт пропилен гликоль немесе N-бутанол болып табылады. Пропилен гликоль 8 минуттың арасында, бутанол 4 минуттың арасында, этилен гликоль 5,7 минут. Сірке қышқылын газ хроматографиялық әдіспен анықтау. Кахановтың әдісі. 25 грамм асқазанның қабырғасын ұсақтап, 20 мл сыйымдылығы бар колбаға салып, 1,15 мл концентрлі күкірт қышқылымен 30 мл 96% этанолды қышқылдап қосамыз. Колбаның ішіндегі заттар жақсылап шайқалынады, 1 сағатқа қалдырылып қойылады.
Қоспаға 15 мл концентрлік күрткішіл қосылады, шайқаланады. Қолба либиха тоңазықшына тез қосылып, салғындатылған өлшенген қолбаға жиналған 25 мл дистиллят алу үшін қайнаған су ваннасында қайтадан айдаймыз. Алынған дистилляттың 1 мл-ын хроматографтың инжекторына енгізіледі. Хроматограммада абсолют ұстап тұру уақыты 95 секунд. Этанол және 125 секунд этил ацетат қуатын 2 шын белгіленеді. Бұл қахандықтың әдісі сіркек қышқылын газ хроматографиялық әдіспен анықтау. Қахандықтың әдісі бойынша сіркек қышқылын оқшалы және газ хроматографиялық әдіспен анықтау. Идентификация жүргізу. Диаграммасы жаңа ақтап кеткенімізде этанол 95 секундта, этил ацетат 125 секундта. Келесі әдіс пшеничников модификациясы. Курган. Пенициллин шынысына 0,15 грамм жақсылап 1-2 мм дейін ұсақталған ішкі ағзалар орналастырылады. 0,15 мл 20% фосфор вольфрам қышқылының ерітіндісін қосамыз. 0,15 мл этанол, 0,15 мл концентрлік күкірт қышқылы, 0,12 мл ішкі стандарттағы 1% дихлоретан су ерітіндісі және 1 грамм тазартылған натрий сульфаты қосылады. Бөтелке резинке тығымен мықтап жабылып, тығыздығын қамтамасыз ету үшін металл сақтағышқа орналастырады. Қатты шайқаймыз және 20 минут араластырғышқа қоямыз. Бөлме температурасында осы уақыт ішінде үлгідегі қажетті заттар толық бөлінуі жүргізіледі. Осыдан кейін фиксатор 100 градус Цельсий температурада термостатта немесе қайнаған су ваннасында 15 минут қыздырылады. Содан кейін ол бөлме температурасында салқындатылады. Шынында тепе-теңдік бу газ фазасы орнатылғаннан кейін 0,15 мл газ бу фазасы қыздырылған шприцпен алынып, хроматографтың диспенсеріне енгізіледі. Қахандықтың әдісі сірке қышқылын газды хроматографиялық сандық анықтау кездегі оныған диаграмма. Этанол 95 секундта, этил ацетат 125 секундта, N-бутанол 143 секундта, жалпы стандарт бұл. Дихлоретан 133 секундта, бұл пшеничниктің әдісі бойынша. Келесі әдіс, ұшқыш оларды анықтауының тағы бір әдісі, микродиффузия әдісі. Заттарды тазалау құралы болып табылады микродиффузиация. Ол ұшқыш заттардың босатылуын синий ұшқыш қамтамасыз етеді. Мысалы, арнайы құрылған конвей аппарат. Қазір суретте келтірілген осы ұшқыш қосылыс жеке камерадағы арнайы реагент натрий гидроксиді мен синий ұшқыш болса, осы арқылы ұсталынады деп. Кюветалардағы 2-5 сағатқа бөлме температурасына қалдырамыз кюветаларда. Диффузия үрдісі аяқталғанға дейін. Ары қарай анализіне талданатын заттардың концентрациясы спектрофотометр көмегімен немесе визуалды стандартпен салыстыру арқылы өлшенеді. Міне суреттен көріп отырғанымызда микродиффуздық конвей аппараты. Конвей бұл анализі үшін 8 кювета қажет болып табылады. Біріншісі бос ерітінді үшін, біреуісі үшеуі калибрленген үлгі үшін, екеуісі талданатын үлгі үшін, екеуісі оң бақылаушы ерітінді үшін қолданады. Аппараттың шыныдан құрастырылады. Бірақ фторидтер болғанда поликарбонатты қолданады. Қақпағын силикон майымен майлаймыз. Сондықтан тазалау үшін хромды қоспаны пайдаланады және құрғатудың алдында дистилленген сумен жуғызады. Міне көрсетілгені мына үштік камерасы микродиффузық конвей аппараты. Микродиффузия жүргізуге арналған осы құрылғы болып табылады. Мына ішкі сосудымыз бірінші сыртқы мына ішкі сосуд, мына ішкі дөңгелек камера, төртінші ішкі сақиналық камера деп аталады, бесінші мына жалпы қақпағы осы құрылғыны пришлифовать ету үшін жоғарғы бетін жауып қоямыз. Ұшқыш оларға жалпы лама талдау. Биологиялық объекттерге бауыр, бүйрек, бас миы, қан, зәрі алынады. Сынама дайындау биоматериалдан айдау арқылы алынатын 5 мл бірінші дистилляттың 0,11 мл натрий гидроксид ерітіндісіне жиналынады. Шығын жалпы 50% құрайды.
биологиялык объекти болсо бауыр, белек, бас ми, өкпе, көк бауыр, кан, зар, тагы басқа болсо өзгөчөлүгү реакцияда жүрөтүн куттагы азот агымын жиберип алып табылат. Болсо сынаманы дайындоо кезинде. Сапалык талдоо. Пиридин бензидин реактиви. Реакциянын сезимдиги 0.2 милликил. Цианид ион катышымы менен полиметинди бояагыч жүрөт. Бояудун түсү кызыл коңурдан кызыл күргүнгө ауысат. Боялган зат максимум шаленин жылуу лямбада максимум 530 нанометр эшик. Пиридин барбитурат реактиви болуп табылат. Реакциянын сезимдалдыгы 0.12 милликилограмм. Цианид ион катышымы менен полиметинди бояагыч жүрөт. Бояу көк түсү күргүнгө ауысат. Оялган зат сәуле жылуу лямбада максимум 574 нанометрге жетет. Бул сапалык талдоо пиридин барбитурат реактиви. Күмүс нитрат менен микрокристалды реакциялар. Жалпы терс сот химиялык маңызды болуп табылат терс реакция. Ширмеген биоматериал сынагында колдонулат. Сандык аныктоодо аргентометриялык титрлөө, фотометрия атсы жана флюорометрия атстери колдонулат. Флюорометриация канды сынактоо үчүн аныктоо кезинде, фотометриация пиридин бензидин аныктоо реактивдерин аныктоо кезинде колдонулат сандык аныктоо түрлөрү. Сот химия зерттөөндө эскерилүү кажет мына заттарга көңүл бурууңуз керек. Агзада жана тиндерде цианидтер мөлчөрүн төмөндөө үрөт. Асказан ичиндегисинин кан, бауыр, бүйрөк, ишек ичиндегисинин басты мыйы, тини, зар. Сондай эле агзадагы табигый цианидтер мөлчөрүнө жогоруда келтирген реакциялар оң натыйжа бере алмайт. Сонун эскерүүңүз керек. Бир атомдук спирттердин химия-токсикологиялык талдоо. Жалпылама сот химиялық зерттеуде міндетті қамтылған спирттер бола метанол, этанол, пропанол, бутанол және пентанол. Алкогольдің суррогаттары екі топ. Бірінші топқа кіретінде гидролизді және сульфидті спирттер. Сульфидті спирттер, яғни ағаш ұнтағын гидролизді арқылы алынған этил алкоголь. Де натурат, метанол және альдегидтер қоспасы бар техникалық спирттер. Спирттің шикізаты құрамында этанол және сивуш майлар бар. Пропил, бутил, амил және басқа спирттер мен олардың изомерлерінің қоспасы бар ашыған биомасса бөлінеді. Адеколондар мен лосьондар эфир майлары қосылған 50-60% этанол. Сосын клей, БФК, фенолды формальдегидті шайыр ерітінісі бар этил спирт мен ацетон қоспасында ерітілген поливинил ацетон. Политурадар. Бір, құрамында ацетон, хлороформ, бутил және амил спирттері кіретін техникалық этил спирт. Алкоголь және оның суррогаттарына арнайы жүргізілетін сот химиялық талдау кезіндегі химико-токсикологиялық зерттеу жұмыстары осы келтірген заттарды міндетті түрде жүргізіледі. Екінші топқа жататын алкогольде бұл алкогольдің суррогаттары химиялық тұрғыдан спирттер, этил спиртіне басқа спирттер. Альдегидтер, кетондар, көмірсутектер және тағы басқа заттарды жатқызуымызға болады. Этанолды алудын жолдар. Микробиологиялық гидролиз және ашу. Тағамдық қызылша, крахмал, картофель және тағамдық емес ағаштық гидролиз субстраты. Жүгері сабақтары, күріш сабаны, орман өнеркәсібі және целлулозы қағаз өндірісінің қалдықтары шикізаттар. Сондай ақ синтетикалық ол тікелей немесе күкірт қышқылын пайдалану арқылы этанолды алуы жолдарына тоғысқалады. Биотрансформациясы қалай? Ағзада спирттік ішімдіктер негізінен ащы ішекте сіңеді. Сол үшін сіңіру аймағы ретінде осы ащы ішекте зерттеу жұмыстары жүргізеді. Тек 20% дозасы ғана асқазанда сіңеді. Спирттердің ағзаға және тіндерге таралуы қан арқылы жүреді. Ең бастапқыда біз спирттерді алкогольді ішімдікті зерттеу кезінде қан, зәр сынамалары міндетті де алынады. Этанол метаболизмі алкоголь дегидрогеназа ферментінің көмегімен жүреді. Биотрансформация өнімі ол ацетальдегид сірке қышқылы. Спирттің леталды дозасы қалыптасқан толеранттылық жоқ адамға 96% 300 мл өлім дозасы болып табылады спирттің. Келесі жалпылама мәліметтер ретінде атап кетуімізге болады. Спирт ішімдіктерді жиі қабылдайтын адамдарда ол ішектердің шырыштық қабатын ультрақұрылымды өзгерістері дамиды. Осыған байланысты ағзаға тиамин, фолий қышқылы, цианокобаламин, метионин, микроэлементтер және басқа биологиялық белсенді заттардың сіңірілуі бұзылады. Этанолды кейбір дәрілік заттармен әрекеттескен жағдайда седативті транквилизаторлар, нейролептиктер,
антигистаминдер, анальгетиктер, ыстық түсірушілер, стероидті емес қозуға қарсы заттар, ол этанолдың қысым көрсету әсерін күшейтеді. Орталық жүйке жүйесінде жалпы. Ұйқы шақырулары мен бензодиазепин қатарының препараттар қысым көрсету әсерін жүйеді. Этанол жиі қабылдауға қалыптасуды және тәуелділікті дамытады. Антидепрессанттар мен моноаминоксидаза, ингибиторлар, алкоголь, гипертониялық кризді дамытады. Гипотензивті заттар, алкоголь, ортостатикалық коллапсы дамытады. Спазмолитиктер, алкоголь тамырларының жедел кемшілігін дамытады. Коллапсты шақырады. Диуретиктер, алкоголь, гипокалемия, қысып, диарея, артерия, қысымын төмендетеді. Парацетамол мен алкоголь қабылдаған жағдайда препаратты ұлттылығы артады, гепатотоксикалық шығады. Жалпы метаболикалық элиминациясына келетін болсақ, орташа жылдамдығы ересек адамдарда 70-10 грамм сағатына. Оның қан плазмасында концентрация сағатына 0,15-0,120 грамм литр төмендейді. Алкоголиктерде этанолдың ыдырауы жоғары және сағатына 0,130-0,140 грамм литр құрайды. Балаларда бұл көрсеткіш 4,728 граммдан литр сағатына. Жалпы алкоголь иісі адамның денесінде оның мөлшеріне қарап қаншалықты сақталады. Арақ ішімдіктері миллилитрмен сағатымен қараған жағдайда. Жалпы сот медициналық сараптамасында осы алкогольді мастануды медициналық куәландыру жөніндегі қолданысты арнайы заңнамалар бекітілген. Қазақстан Республикасының кодексінің административті құқықтық бұзушылық туралы бабына сәйкес тыйым салынған. Жүргізушілерге мас күйінде транспорт басқаруға немесе транспорт басқаруды басқа мас адамға беруге, көпшілік орындарда алкоголь және құрамды спирт бар ішімдіктер пайдалануға, көпшілік орындарда мас қалпына келмеуге, кәмелетке толмағандарды спирт ішімдік ішуге тартуға, жұмысқа алкогольді мастану қалпында келуге тыйым салынған Қазақстан Республикасының еңбек кодексі заңында қарастырылған. Сол үшін Қазақстан Республикасында транспорт құралдарын басқаратын адамдарды медициналық куәландыру және олардың нәтижесін құжаттау ережесі туралы үкімет қаулысында сәйкес Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің алкоголь мен мастануды медициналық куәландыру туралы арнайы бұйрығы жұмыс жасайды. Тірі адамдардың алкоголь қабылдауына куәландыру сот химиялық сараптамада химико-токсикологиялық зертханада арнайы жұмыстар жүргізіледі. Этанолды адам демінде анықтау және химиялық әдістер арқылы қарастырылған. Сондай ақ Рапопорт сынағын атап кетуімізге болады. Екі таза құрғақ пробиркаға 2 миллилитрден тазартылған су құйылады. Біреуіне пипетка арқылы куәландырушы 20-30 1,9-2,1 литр демін жібереді. Екі пробиркаға да 20 тамшы концентрлі күкірт қышқылы мен 1 тамшы 0,15% жаңа дайындалған калий марганец оксиді ерітіндісі қосылады. Перманганатқа. Калипермангонаты. Нәтижесінде егер 2 минуттан кейін ерітінділер түсі өзгерсе, экзогенді алкоголь ағзада жоқ болып табылады. Егер сынақтағы ерітінді түсіденсе, куәландырушы ағзасында алкоголь бар деп жорамалданады. Ескерту, реакция спецификалы емес, қымыз сезімталдығы 0,2%-ға дейін жоғалады. Сондай ақ Мохов-Шинкаренко индикатор түтігін атап кетуіміз керек. Индикатор түтігі ретінде концентрлік күкірт қышқылы мен хром ангиді силикогенге сіңдірілген. Сынақ жүргізу, куәландырушы индикатор түтігі арқылы демін жібереді. Нәтижесінде алкоголь қабылдаған адам деміндегі этанол буымен хром 6 валенттен хром 3 валенттерге тотықсызданады. Қызғылт сары түс жасылға ауысады. Алкоголь қабылдамаған адамның демі индикатор қызғылт түсін өзгертпейді. Бұл Мохов-Шинкаренко индикатор түтігі. Ескерту, бензин, скипидар, сірке, қышқыл, камфора, фенол, дихлоретан әсерінен реагент қызыл түсі қара қошқыл түске ауысады. Сондай ақ әдістердің бірі электрохимиялық әдістер. Портативті қондырғы, этанолды ацетальдегидке пропорционалды тотықтырушы электрохимиялық ойық қуыс реакция жүретін орын қолданылады. Ол енді этанол концентрациясын экспрестер жедел анықтайтын қондырғылар. Нәтижесінде қондырғының көрсеткіші граммен 1 литр қандағы этанол концентрациясының көрсеткішіне сәйкестендірген. Ескерту, метанол, изопропанол және осы жағдайда тотығатын басқа да ішкі заттар оң нәтиже береді. Яғни көрсеткіші өтірік оң нәтиже береді. Экоспектроскопия әдісі бұл заманауи экоанализаторлар негізіндегі қондырғылар бірнеше толқын ұзындығын пайдаланады. Мұнда көрсетілген үш толқын ұзындығы анализаторда,
екі толқын ұзындығы анализаторды және бір толқын ұзындығы. Масс-спектральды детекторлеме қосарланған хроматография әдісі. Газды хроматография толтыруға тиісті түтікті немесе капилляры бағаналармен, жоғары әсері сұйықтық хроматография, масс-спектрометрия хроматографиялық және басқа әдістермен қосарланған. Нәтижесінде этанолдың сандық мөлшері бланкаға жазылады және қондырғының электронды жүйесінде сақталынады. АКП-01 қондырғысы этанолдың концентрациясын шығарылған демде 1 литр. Микрограммен көрсеткен. Ескерту, этанол концентрациясын басқа қосылыстар ықпалынан ажыратып, сенімді және дұрыс көрсеткен.